Елдегі білім беру бағытына әлемдік Lesson Study сабақты зерттеу әдісі келгелі биыл 11 жыл. Осы уақыт аралығында Жапон технологиясын елдегі 90% білім ордалары қолданысқа енгізіп үлгерген. Талап бойынша ай сайын мұғалімдер бір-бірінің сабақтарына қатысады. Әрбір оқушы не студенттің тілін табу және сабақты қызықтыру құралдарына баға беріледі. Кемшін тұстар мен тиімді тәсілдер талқыланады. Бүгін 500 педагогтың қатысуымен ұлттық конференция өтті. Мамандар алда әдістемеге жаңа модельдер енгізетінін айтады. Енді білім алушының қалай оқып жатқан түсіну және бағалау тәжірибесіне басымдық беріледі. Сапаны арттыру үшін зерттеу сұрақтары көбейеді. Педагогтардың сабақты дұрыс жоспарлау жағы да бағаланады. Сабақты зерттеу үдерісінің маңызы зор, білім беруді дамытады. Мұғалімге жақсы маман болу үшін көп білім мен дағдылар қажет. Оқушылардың қалай оқып жатқандығын түсіну керек. Әрбір оқушының қарым қабілетіне сай білім беруді, рефлексияны жақсы меңгеру қажет. Осының бәрін педагогтар сабақты зерттеу арқылы үйрене алады. Келесі жылы алғаш рет біздің елімізде осы Lesson Study әдісіне арналған халықаралық деңгейдегі конференция өткізілетін болады. Бұл конференцияға 40-тан астам ел қатысушыларын келіп, өз тәжірибемен бөлісетін болады.